Сәлематсыздар ма? Мен деген бір жаңалық айтайын деп отырмын. Өте қуанышты жаңалығым бар. Мен 2000-нан бастап, уже 18 жыл болды, стоматитпен өте қиналдым. Осы уақытқа шейін, осы күнге шейін стоматитпен өте қиналдым. Бала кезімнен бастап ауырдым. Соны не тамақ іше алмайсың, не сөйлей алмайсың, ешқандай. Оны ауырып көрген адам түсінеді, қандай ауру екен. Содан бері мен істемеген емім жоқ. Содамен де шайдым, тұзбен де шайдым, синкіндер жақтым, митрагальдентті соны да жақтым, ромашкамен де шайдым, бәрін істеп шықтым. Осы күнге шейін бәрін істеп шықтым. Бірақ та осы алдында, осы жақында мен мынандай не көрдім. Осыны көріп, сатып алдым. Бір көмегі тиер мүмкін деп. Көмегі тиер деп. Мынаны аузыңызға мынандай сұйық нәрсе бол деген. Просто енді аузыңызға құйғанда, мына мен қақпағына құям да, осы айтып еңкейтіп қақпағына құям да, сонысын ішіп, жұтпайсың тек. Бір 15-20 секундте аузыңа ұстап шайқайсың, сосын төкіп тастайсың. Осын неті көріп, мен қолданып көрейін деп неттім, алдым. Сосын мынандай не алдым. Аптекада сатылады екен, ашу тас деген. Как дұс сияқты, несі деген ұсқыны былай. Өте керемет. Срокі бұйыл жасалған екен. 2 жылға дейін дейді. Бірақ та енді 2 жыл емес, енді өзіңіз білесіз ғой, шығып қатыранда. Мен осы соңғы рет осы шыққанда, жаңа шығып қатыранда осыны алып көрдім де, шайдым. Осымен шайдым. Сосын 3 мезгіл күнге, таңертең, түсте, кеште. 3 мезгіл шайдым. Шайғаннан кейін 5-10 минуттан кейін ешқандай суға араластырмайсыз, ешқандай нетпейсіз. Мынаны аластақ өзінің қақпағына құясыз да, ашып қақпағына құясыз да, мынаған деген желі қисайтып, соны ішіп, жұтпай шаясыз аузыңызды. Аузыңызды шаясыз. Содан кейін 5-10 минуттан кейін мынандай ашу тасты қолдандым мен деген. Мынаған қасықта ештеңе сыймайды. Мен енді әркім өзі қарайды ғой, қалай нететін. Мен қасықтың арт жағымен соны алып, шамалы несін алдым да, сол деген әркім несіне үлкен болса үлкенірек аласыз, кішкентай болса кішкенірек аласыз, енді өзіңіз қарайсыз ғой, ауруыңызға байланысты. Соны алып, ауыратын жеріңізге салып, жұтпайсыз, тек кәдімгідей кәмпит сияқты сорасыз. Сорып, солай еріп кетеді ол ауызда, ерейді. Тамақтан кейін, тамаққа дейін істемеңіздер, аптекада сатылады осы деген. Ашу тас аты. Өте керемет нәрсе екен, өзім қолдандым, өзім пайдаландым, бір көмегі болар деп өзім ойладым. Осыдан кейін өте қуаныштымын, осындай тапқаныма. 18 жылдан кейін осындай тапқаныма мен өте қуанышты екем. Өте осындай қуандым. Кеше менде осы последний раз шыққанда, обычно 5 күн, 7 күн өпші кәдімді кетпейді ғой. Өзіңіз білесіздер, кім ауыратын адам білет, ол стоматит қай уақытта қалай шығады, қалай кететін, қанша ұзақ болатынын. Мен, мысалы деген 5 күн, 7 күн солай қиналам, солай өте. Бірақ мына мен қолданғанда, мен шыны алдында жаңа шығып қатыр, ең соңғы жаңа шығып қатырғанда, сарайып қатырғанда осыны қолдандым, мынаны салдым, сол кезде сізге өтіріп маған шын, бірінші күні қолдандым, 1-2 күнде кетті менде уже. Кетті, уже кәдімдей, жазылды. Осы екінші жерден қайтадан шығып кетеді, осы мынаны қайтадан қолдандым, өте керемет қорытындысын берді маған деген, өте қуаныштымын осындай тапқаныма. Енді алда уақытта алда берсейін, бірақ мына ішінде өте мол, жақсы, срогі де жақсы екен, сол деген өте жақсы. Так, қашан шыққан? Так, 2 жылға дейін. 2018-де шыққан, 2 жылға дейін срок көрінісі. Жақсы ғой. Мынау да 2 жылға дейін шыққан. 2 жылға дейін срок көрінісі. Сол көмегі өте маған тигесін, сол бөлсейін деп алдында неге жаздым,
ютубқа. Солай көмектесті маған деген деп. Өте көмегі тиді. Мүмкін біреулерге көмегім тиіп жатса, өте қуаныштымын. Қолданып көріңіздер, шайып көріңіздер. Рахмет көп-көп.